14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Сақ түйегісті бастап, тәжірибе арқылы жетістікке жету нағыз жеңіс. Билл Гейтстің бұл сөзі біраз кәсіпкердің алға жүрер бағдарын айналғанын да шынды. Кәсіп тек қорықпағандарды табысқа бөлейді. Жапан далада жалғыз келе жатсаң да айналаңа анықтап қара. Себебі сол маңайдың әрбір метрі сізге табыс әкеледі дейді еуропалық бизнес орта. Себебі кәсіптің түрі де, күні де шексіз. Ассалаумағалейкім көрермен. Бұл қазаққа керек жүзге асып, мен Қанат Рамазан. Біз бүгін мынадай құрылыс торларын тоқудың негізгі қағидаларын үйренетін боламыз. Мейірхан Бейсенбаев жеке кәсіпкер. Ол көпшілік ойлана бермейтін әрі жүрегі дауаламайтын кәсіпке бет бұрды. Құрылыс торларын бәріміз тұтынғанымызбен оны кімнің жасайтынын, қалай дайындайтынын біле бермейтініміз рас. Енді бұл кәсіпті таңдаған себебіміз адамның өзі солған бейім болу керек, жақын болу керек өзіне. Адамның бір қасиеті болу керек. Бұл өзім мен инженер механикпін, осы темірге жақынмын. Темірге жақын болып сол егеменді Қазақстан егеменді алғаннан кейін көп мекемелер тоқтап қалды, жаңа зауыттар тоқтап қалды, осында кәсіпкерлікті шығаратын. Ол жерлерде тапсырыстар аз болды, сол құрылыс тоқтапты. Бірақ мынау шетелден келген, жекешеленген құрылыстар жүріп жатты. Соларға осы сетке керек болды. Құрылысқа өте сұраныс көп екен. Сол саланы таңдап алдық та, 2000 жылдан бері осы қондырғыларды сатып алдық. Бұрынғы кеңес үкіметінен қалған қондырғыларды. Қазір енді оның бәрін жаңалап, жаңағыдай қолмен өзіміз жаңағыдай көп нүктелерде тез тоқитын жаңа қондырғылар құрастырып алып жатырмыз. Құрылыс торларының қандай маңызды рөл атқаратынын осы салада қызмет етіп көргеннің бәрі түсінеді. Қалай өндіретінін, қандай қиындықтары бар екенін және қаншалықты пайдалы екендігін айтып көрейік. Айтпақшы, бұл салада кәсіп бастау үшін міндетті түрде тәжірибеден өту керек дейді біздің кейіпкер. Себебі білмей бастасаң ұтыласың. Бұл саланы мысалға дамыту үшін ол мысалы қазақтың жігіті келіп осы жерде істеу керек. Бұл сөзбен айтқанмен түсінбейді. Ол бір апта, екі апта істеп, өзінің қолымен жаңа темірді ұстап, соның мынаның бүгішігін бәрін білген үйренгеннен кейін барып, осы қондырғыны қолдан құрауға бейімделеді. Оның жағы нелері бар. Тілмен айтып жеткізбейтін, жеткізе алмайтын құпиялары бар да, мысалға. Сым сетке, мына тор сетке жабыспай қалатын жағдай болады, қисық шығатын жағдай болады тартқан кезде. Сосын тез-тез шауып кете беретін жағдай болады. Соның бәрін өз көзімен көріп, қолмен істеп, содан кейін осы қондырғыны әр саланың өзінің сондай несі бар. Әр салаға сол адам бейімделіп кету үшін қазақтың жігіттері мысалға сол салада бір апта, екі апта істеу керек. Оны үйрену керек тәжірибесін, өту керек содан. Мен өзім осы станоктың басында тұрдым. 2 жыл тұрдым. Май-май болып тұрып, сетке тоқыдым, соны жағылдым, қолым қысты, соның бәрінен өттім. Өткеннен кейін уже өз адам біледі. Мейірхан мырза сапаға аса мән береді. Шын ықыласпен қызмет қылсаң тұрақты тұтынушылар пайда болады дейді ол. Ал мұндай қызмет жасау үшін қондырғыларың да сақадай сай тұруы тиіс. Нарықтағы бағаларына назар аударайық. Мына бұрынғы кеңес үкіметінен қалғандары қазір бар ескілеулері. Олар сол 350 мың, 400 мыңдай болып тұр қазір. Ал былай Қытайдан әкелетін болса сол 5000, 6000 долларға келеді Қытайдан. Бір сменде 8 сағатта 400-500 дана шығара алады. Осындай сеткеден. Көзіне байланысты 15-15 дейді, 10-да 10 дейді. Соны 300-400-ден бір сменде жасап шығады. Кешке түседі, таңертең сол 400 сеткін дайындап қояды. Бір қондырғы күніне 500 тор жасап шығарса, әрбіреуін 300 теңгеден өткізсеңіз, жақсы табыс әкелері сөзсіз. Пайдасына өздеріңіз көз жеткізу үшін құрылыс торлары үшін пайдаланатын сым темірлердің бағасы мен салмағына тоқталайық. Бір тонна 150, бір тонна 50, кейбіреу тоннаға да жетпей 980 солай болып келеді. Қалай оралғаны болады, заводтан қарай оралады, солай келеді, сондай немен келеді. Өзінде жаңа несі болады, биркасы болады, сол биркада салмағы жазылып тұрады қағазында. Әрқайсысы өзінің жаңағы диаметріне байланысты, қысымның қалыңдығына байланысты әртүрлі болып шығады. Біреуінен 900 шықса, біреуінен 500 шықса, біреуінен 600 шығады. Қалыңдаған сайын аз шығады да көлемі. Енді сосын көзіне де байланысты сетканың төрі, тор көзіне. Торының 10-да 10 дейді, 10 сантиметр, 10 сантиметр, 15 сантиметр, 15 сантиметр солай болып келеді. 16-та 40 болып келеді. Сондықтан бұның әртүрлі несі, сол несі көзіне де байланысты темірдің
жасалуына байланысты. Россиядан келип, осы биз жаңа металлобазадан алатын жерimiz 225 000 дейт, 200 көп алатын болгондуктан 223 000дан берет бизге. 223 000дан 225 000дан сол мисалга 3-тікте 3-те 5 деген сымды 225 000дан берет. 2-де 5-ті 223 000дан берет. Сондай бағаларын солай келісіп отырамыз біз. Егер жұрт жарнама жайлы айтса, онда ол нашар жарнама. Ал егер тауар жайлы айтса, ол жақсы жарнама. Еуропаның осы бір тәмсілін біздің елдің кәсіпкерлері де жақсы түсінеді қазір. Жарнамадан қаржысын да, уақытын да аямайды. Себебі жарнама кәсіп әлемінің қозғаушы күші болып тұр. Жарнамаға байланысты ең бастысы жарнама. Жарнаманы жақсылап берілсе, сұраушы табылады. Енді Қазақстанда, Қазақстанның көлемінде сұраушылар табылып жатыр. Жалпы бүгін Өскеменге жібердік. Тараздан хабарласып жатыр. Жан-жақтан хабарласақ, бұл көп көрген адам, көп көрсе, көп адам көрсе, көбірет алатын мысалға. Сондықтан мына аудиторияны таңдап алу керек. Қай жерде адам көп? Қай құрылыс саласында, қай мекемелерде құрылыс саласы көп? Қай не жарнамада? Сол сайттарда жаңағындай ойлық, сату кезет дейтін жаңа тегіл алаңдарға жіберу, сосын сайт жіберу, соның бәрі жарнамаға байланысты, сұранысын бәрі соған келіп тіреледі. Егер осындай торлар шығаратын бірнеше құрылғыңыз болса, сіз орташа табысты тұрақты кәсіпкерге айналасыз. Егер қондырғыларды көбейтіп алсаңыз, онда үлкен кәсіптің қазанында қайнайсыз. Кіріс те, шығын да болады. Электр жүйесіне төлеу, жалға алып отырмыз осы жерді, арендаға төлейміз. Сосын мынау сетін апарып тастап келгенге де еңбек ақысын береміз жаңағы апаратын адамның. Көлігінің де ақысы бар, соның ішінде бәрі сол мынау несіне байланысты. Қаланың сыртына болса 5 мыңдай болады, қаланың іші болса 4 мың болады, жақын жері болса 2 мың, 3 мың солай. Май айынан басталып қарашаға дейін, ноябрьге дейін жақсы жүреді. Енді содан кейін сая бастайды, құрылыс тоқтай бастайды ол кезде. Құрылыс жағын тоқтай бастайды, бірақ ішкі жұмыстарға стяжкеге неге ала береді. Әрлеуі бар, сол ішкі сылауға сондайларға ала беретіндер бар. Басшы адам қандай болу керек деген сауал қойсаң, ойланып қалатындар көп. Ал біздің кейіпкер жауабын бірден берді. Адам мінезі сенің табысыңның кілті, дамуыңның даңғыл жолы дейді ол. Көркем мінез көркіміз. Қаталдықпен ештеңе шешілмейді, жұмсақ болу керек. Пайғамбарымыз айтты, жұмсақ болсын дейді. Мынау қол астындағылардың жағдайын істейтіндей, солардың жаңағы ішіп жемі, тұратын жері, баспанасы қалай екен, солардың жылы жер ма, жыл емес пе? Мына енді цехтың ішін бәрін біз жылытайын деп жатырмыз, жаңағы төбесіне минвата салып, жан жағын терезелерін қойып, қыс келе жатыр ғой. Сол қыста да құда қаласа жаңағы тапсырыс болып жатса, соны істей беру үшін. Жағдайын жасамасақ бізде ісімізде де береке болмайды. Маңдайының тері кеппей тұрып табан ақысын бер дейді, ақысын бер дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Соны ақысын беруге тырысамыз. Сонда ары қарай жұмысымыз берекелі болады, сондай ниетпен істейміз. Осындай кәсіп ашсаңыз, өніміңізді қаладағы құрылыс базарлары бірден сатып әкетер еді. Себебі ел дамыған сайын құрылыстың қарқын ала бастайтынын бәріміз білеміз. Осы заттарды құрылыс базарынан сатып алған адам мұны да бір қазақ баласының дайындап жатқанын аңғарам екен. Аңғарса, осының өзін үлкен табысқа айналдыруға болатынын біз айттық. Бүгінгі бағдарламаны осымен түйіндейік, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.